Мынау нематантус гүлі, алтын балық деп аталады. Бүгін қаңтар айының 3-і. Гүл мезгілімен суарылып, жақсы жерде тұрғанымен байқап қарасам, мына шеті қурай бастапты. Енді осының себебін мен бірден білдім. Бір жағынан мына гүл осы бір ыдысқа сыймай тұр. Өйткені бір құмыраның ішінде бірнеше көшет тұр. Тіпті бұның тамыры сыртына шыға бастаған екен. Сондықтан ыдысқа сыймағандықтан бір шеті қурай бастаған. Енді гүлдің өзін жалпы ыдысын көктемде ауыстырған дұрыс деп жатамыз ғой. Бірақ міне қазір осындай жағдайда тұрғаннан кейін бұл гүлді мен ыдысын қыс іші болса да ауыстырдым. Мына арада міне мынау ең шағын кішкентай түрі, бірақ гүл кішкентай болғанмен тамыры осы мына құмыраның ішін тіпті тұтас алып тұр десе де болады. Әрине түбіне дренаж төседік. Міне біреуі, мынау екіншісі, мынау үшіншісі. Ал мына көшеттің ыдыстың ішіне 2 көшет отырғызылды. Ыдыс кішкене үлкен болғаннан кейін жалпы бір ыдыстың өзінен 6 түп шықты. Біреуін енді құмыраға отырғызбаған күйі оны менің көршіме бердім. Енді мына гүлдің ыдысын ауыстырғанның жақсы болатын бір себебі, бір дәлелі мына гүлде тұр. Тап осындай гүлді мен осы алдыңғы қараша айда ауыстырған болатынмын. Гүлдің қазіргі жағдайы өте жақсы. Жапырақтары жасыл, қою, қанық, жылтырап тұр. Бұл гүл өзіне ұнап тұр ыдысы. Бұл басқа мына жаңа ауысқан гүлдерде осылай өсіп кетеді деп мен ойлаймын. Мына ыдыс біршама үлкен көрінгенімен бұл гүлдің тамыры өте қою, үлкен болып өседі. Сондықтан осы ыдыс осындай болды. Бір жағынан міне мына двойной дно дейміз ғой. Ыдыс міне осындай ыдыс жаңа түбі биікте көтеріліп тұратындай жағдайда орналасқан. Сондықтан қыс іші болса да гүлді сақтап қалу үшін бірнеше ыдысқа бөліп отырғызғанда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Осы.